Армысыздар, Ақжайық арнасының телекөрермендері. Эфирде білімділер додасы зияткерлік сайысы. 1-8 кезеңінің екінші айналымында өнер көрсететін командаларға сәттілік тілейміз. Ендеше біз сайысымызды бастаймыз. Білімділер додасы жобасы зияткерлік сайысының 1-8 кезеңінің екінші айналымында өнер көрсететін командамен таныс болыңыздар. Құрамында Айболат Сөгірбаев, Батыс Қазақстан облысы мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының бас маманы. Маршайлау, Назар Аудар театрының актері. Бақтыгерей Тілек, Шабыт шығармашылық бастамалар орталығы қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Зульфия Капашева, экономика ғылымдарының магистрі. Номад Иншурс сақтандыру компаниясы Орал қаласындағы филиалының атқарушы директоры, блогер. Қасиет Кәрім, Жайдарман жоғары және Премьер Лига сайыстарының редакторы, және де команда капитаны Азамат Аленов, Назар Аудар театрының актері. Ойынымызды бастаймыз. Бірінші кезең. Азамат мырза, ойынымызға қош келдіңіздер. Сізді және сіздің командаңызды бүгінгі ойында көргенімізге өте қуаныштымыз. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы көңіл-күй. Бүгінгі ойындарды дәл осындай тамаша көңіл күймен аяқтайды деген сенімдеміз. Нөмірі екінші сұрақ. Қытайда ату жазасына кесілген жандардың жақындары 9 юань төлеуі тиіс. Егер жақындары болмаса, қылмыскердің өзі жұмыс жасап, сол 9 юаньды төлеуі қажет. Сұрақ. Не себепті? Уақыт. Оны ататын оқтың. А, оқтың бағасы ол, дұрыс-дұрыс. Өзі оның өзі. Саған вариант тұр өлесі. Я дұрыс, точно. Уақыт үнемдеп, біз жауап айтуға дайынбыз. Дәл қазір жауап беретін болсаңыздар, қосымша бір минут өтінішке орай ала алмайсыздар. Бастапқы 5 секундтың ішінде ғана жауап беретін болсаңыздар, қосымша бір минуттарыңыз қосылады болады. Сонымен бұл сұраққа жауап беретін кім? Қасиет микрофонды жақындатып жіберіңіз. Қасиет мырза, сонымен не себепті 9 юань төлеуі қажет? 9 юань сол адамды ату жазасына кеткен кезде атылатын оқтың құны. То есть соны атады ғой, өз оғын өзі осы өмірде қарсыз кету керек. Оқтың құны. Жауабыңыз қабылданды, ал енді дұрыс жауап. Бүгінгі ойынды сәтті бастап берген қасиет кәрімге құрмет қошеметтеріңіз болсын. Дұрыс жауап, қылмыскер үшін өзінің ойын көлемі. Есеп 1-0 зияткерлердің пайдасы. Ойынымызды жалғастырамыз. Екінші кезең. 5 секунд ішінде айтпасақ уақыт бар, сондықтан барынша қолдану керек. Еще бір зонт болады, содан кейін барып кім айтатын болады. 5 секунд, 5 секундқа жеткізді аспектті өзгертіңіздер. Мен соны наурыз. А, обсуждать теперь сразу, да? А, что, Кирилл, мы спрыгнем, а сейчас что, зачем? Тлек микрофон до вас слов. Тлек микрофон до вас слов. Сколько обсуждений было микрофон? Раз, раз. Гутер, гутер. Номер 1, 2, 3. Оның мінген кемесі бір талай уақыт жүріп, күн батып, қас қарайған шақта дауыл тұрып, кеме батуға айналады. Ақырында кемедегілер бір-біріне. Шамасы кемеде қожайыннан қашқан бір құл бар. Қанеке жеребе тастайық деді. Хақ пайғамбар сол кезде ғана өзінің ағаттық жасап, елден хақ тағаладан рұқсатсыз кеткенін түсіне қойды. Әңгіме қай пайғамбар жайында. Уақыт. Рұқсатсыз кеткен. Ана шыққан тест деген мазеке. Шыққан тест деген соның ішіндегі мәселе бар. Ол деген соның ұқпа емес па? Мүмкін емес, сразу алып Юнус дейтін рұқсатсыз кетеді, тышқан тесіп суға батады, сосын оны кетчейді, жемейді, яғни жұтады, кеттен аман қалады.
сол Юнус болу керек, сосын кешірім тілеп, келесіде пайғамбарға жарыспайтын қылып деп. Юнус болу керек, китқа түсудің себебі солай, рұқсат түсіп етеді. Юнус, жүніс, иә, Юнус пайғамбар, Юнус. Әдейлі сұрақ бармыз. Жауап, өзім жауап берем. Уақыттарыңыз енді аяқталды. Өзіңіз жауап бересіз, сонымен жауап. Бұл пайғамбар Юнус пайғамбар, яғни қазақша айтқанда Жүніс пайғамбар. Сол пайғамбар, иә. Жауабыңыз қабылданды. Ал енді дұрыс жауап. Талқылау уақытында сіздерге толық қанды түсіндіріп берді Азамат мырза. Дұрыс жауап Жүніс пайғамбар. Есеп 2-0 зерттеушілердің пайдасына. Ойымызды жалғастырамыз. Үшінші кезең. Әзірге жақсыңыз. Қазақстан құрамасы құсап, керемет жеңіп бердіріп жеңіп қолмекші. Футбол құрамасы құсап. Нөмірі 11-ші сұрақ. 12. Дөңгелек нысан, немесе дөңгелек монета деп аударылатын валютадағы жазу Цин династиясы кезеңінен бері қолданылып келеді. Ал бұл ел ресми ақшаны 1835 жылы көрген, және олар күмістен соғып жасалған. Айтпақшы, бұл тілде кез келген валюта атауы дәл осылай аталады. Сұрақ, әңгіме қай валюта жайында? Уақыт. Цин. Китайский империя. Юань. Жаңдай, Корея, Япония дейтін емес пе? Бонда, Япония. 1800. Енді? Иена, вон, цин. Цин империясына айсын. Цин империясына. Жоқ, сол кезден бастап қолданып кетеді. Жоқ, мысалға, бұрында валюта солай аталған жоқ па? Қытайдың? Бүкіл тиындарды сөйтеп атайды дейді, әлгінге шейін. То есть бізде қазір теңге деп айтады ғой, сом, бірдеңе сом деп айтады ғой ақшаны. Сол сияқты солай Қытайға барғандар жоқ па? Юань деп айта алмаймын бүкіл ақшаны. Енді бізде минут аламыз ба? Қытай бола ма? Минут аламыз ба? Бәрі минут алғанда бізде қазір вариант жоқ. Уақыт аяқталды. Азамат мырза, бұл сұраққа кім жауап береді? Көмегін алайық. Зияткерлер көмегіне сүйенсек пе деп отырмыз. Құрметті зияткерлер, сұрақ қойылғаннан кейін, уақыт басталғаннан кейін ғана үстел басына жақындауға рұқсат. Дөңгелек нысан, немесе дөңгелек монета деп аударылатын валютадағы жазу Цин династиясы кезінен бері қолданылып келеді. Ал бұл ел ресми ақшаны 1835 жылы көрген, және олар күмістен соғып жасалған. Айтпақшы, бұл тілде кез келген валюта атауы дәл осылай аталады. Сұрақ, әңгіме қай валюта жайында? Уақыт. Так, зияткерлер. Жоқ, бұл қолданып келатырған осы дүбі хандық. Потому что Цин империясының тарихы басқа, даже Корея. Ол Қытайда мысалы деген валюта не деген тиын деп аяқ шыққан сияқты. Жоқ, ол именно осы валютаның аты. Атауы. Юань деген валютаның атауы. Теңге, рубль. Түсінсің ба, ол вообще ақшаны шығарған емес, именно осы валюта 835 деген. Жоқ. Құр
Құрметті зияткерлер, алғыс білдіреміз. Орындарыңызға жайғассаңыздар. Зияткерлер көмегі көмектескен болар деген есептеміз. Сонымен Азамат мырза, бұл сұраққа кім жауап береді? Қасиет жауап береді. Қасиет мырза, сонымен әңгіме қай валюта жайында? Біздер ақылдаса келе, енді 4-5 варианты ойласыздар, бірақ енді юань деп ойлаймыз, Қытайдың валютасы юань. Юань. Жауабыңыз қабылданды. Ал енді дұрыс жауап. Негізгі бұдан алды қандай нұсқаға тоқталып едіңіздер? Доллар. Вон. Жоқ. Иена. Ең басында талқылауда Цинь династиясы деген сіздерге үлкен көмек. Демек, Қытайға тиесілі. Қытайдың ұлттық валютасы юань. Дұрыс жауап юань. Есеп 3-0 зияткерлердің пайдасына. Ойымызды жалғастырамыз. Төртінші кезең. Енді атадық. Енді мана дауыстар қадап қалғандар қиындатудың аты. Қиындатқандар, то есть логически все совпадает. Шана Цинь империясы дегенің уже намек. Жалпы бір талқыланды ғой. Бітірді ғой талқылап, қайта-қайта қайталай бермейік. Нөмірі 5-ші сұрақ. Ортаға қара жәшік әкелінсін. Бразилияда түрмедегі қылмыскерлерге дәл осы нәрсе жазаларын жеңілдетіп, уақытынан ерте шығуға көмектеседі. Сұрақ. Қара жәшіктің ішінде не? Уақыт. Бұл мен не істейді сонда? Мұны мен қинайды да, короче, да? Бразилияда осы мен ерте шығуға көмектеседі дей ма? Жоқ, жазалардың ішіндегі ең жеңіл... Жеңілдетуге көмектеседі. Жазасын жеңілдетуге көмектеседі, значит, бұлар плантацияда сондай бірдеңені көмектеседі. Жоқ, жазасын жеңілдетуге көмектеседі әлде, жазасы жеңіл адамдарға бұл нәрсе көмектеседі. Жоқ, түрмеде отырасың ғой, жазаны жеңілдетуге көмектеседі. Значит, бұл плантация соны өндіретін болады. Не бұл мүмкін мынау? Может, типа, не ғой? Бразилия. Кофе, банан. Онда минут аламыз ғой. Жоқ, біздерде түрмеде жасайды ғой, бірдемелер жасайды ғой, сол сияқты бірдеме жасау керек шығар ол кезде. Может, кітап жазады, может, мында кітап бар. Или Бразилияда, Бразилияда. Иә. Жазасын өтеуге көмектеседі. Үші Бразилияға қандай? Минут алайық. Минут алайық, сұрақ тыңдап, минут алайық. Минут алайық па? Иә, сұрақ тыңдап, кейбір жерде. Мне кажется, кітап. Уақыт аяқталды. Азамат мырза, бұл сұраққа кім жауап береді? Минут аламыз ба? Минут аламыз, бір минут. Қосымша бір минут жеңілдегі. Сұрақты қайталап өтейін. Бразилиядағы түрмеде қылмыскерлерге дәл осы нәрсе жазаларын жеңілдетіп, уақытынан ерте шығуға көмектеседі. Сонымен қара жәшіктің ішінде не? Уақыт. Көп нәрсе болуы мүмкін ғой да? Маған кітап деген бар. Кітап неге? Кітап не үшін? Дұрысталып оқып тапсырса. Сол сияқты. Жоқ, менде ондай вариант бар. Жоқ, жазу емес. Банан сияқты бірдеңені өндіреді де, жұмыс істеп соны тапсыратын болса, Бразилияда не шығады? Кофе сияқты бар ғой. Иә, вот кішкене соған. Кофе Бразилияда шыға ма? Жоқ, сол кітап. Ол бәрі писатель емес қой кітап дегенде де. Жоқ. Писатель емес енді, бірақ кітапты деген сол жаңа оқу керек сияқты. Оқиды, потому что жаңа ондай да. Мысалы, сен 8 кітап оқып бітірсең, жазаңда не дейді? Иә, келеді онда. Потому что анда бірдеме оқыса түсінеді, короче, тәубеге келеді. Кітап шығар басқа. Басқа вариант бар ма? Дұрыстау дұрыс жолға түседі деген сияқты. Иә, түсіндік оны, кітап екен. Басқа вариант жоқ қой да бізде. Иә, енді көрейік. Дұрыс жолға түседі арнау. Кітап не шығып тұр? Кітап қолға деп тұрмын шығып. Қосымша бір минут уақыттарыңыз осымен тәмам. Азамат мырза, бұл сұраққа кім жауап береді? Бұл сұраққа Зүлфия ханым жауап береді. Сонымен, Зүлфия ханым, қара жәшіктің ішінде не болуы мүмкін? Командамызбен ақылдаса келе, бұл жәшіктің ішінде кітап деп шешіп отырмыз. Кітап. Жауабыңыз қабылданды.
Ал енді дұрыс жауап. Ренжімейміз. Не болса, бәрі мүмкін, бәрі мүмкін. Рене кітап. Әдемі талқылау, әдемі жауап. Есеп 4-те 0. 4-те 0 ба? Ойынымызды жалғастырамыз. 5-ші кезең. Махаббат қызық болжыздар оқиды екен Бразилияда. Негізі бразилиялық түрмедегі жалпы айтқан кездегі режимде кім көбірек кітап оқиды, соның жазасы жеңілдейді. Жаңағы сұрақ дұрыс бізде қойылуы. Ойдан құрастырмаған сұрақ, жаңағы сұрақ өмірде бар десе. Нөмірі 3-ші сұрақ. Бұл сұрақ қалып, терпейді. Келесі кезең бізде блиц. Азамат мырза, блицке жауап беретін бір ойыншыны таңдасаңыз. Не хочу? Міне? Салтықта сүтірден қоймаңыздар іштек. География. Қасиет мырза, өзіңізбен блиц ойнайтын боламыз, қалған топ мүшелерін үстел басын босат оларыңызды сұраймыз. Математика болып тұрған. Қасиет мырза, есіңізге салып өтейін, блиц 3 сұрақтан тұрады, әр сұраққа ойлануға 20 секунд уақытыңыз бар. Топ мүшелеріне де ескерту, көмектескен жағдайда автоматты түрде ұпайларыңыз көрерменге жазылатын болады. Қасиет мырза, дайынсыз ба? Дайын. Сонымен бірінші сұрақ. Қосарлап жегілген 3 ат 1 сағаттың ішінде 12 километр жол жүрді. Осы уақыттың ішінде 1 ат қанша жол жүрген? Уақыт. Точно 20 секунд, да? Сонымен уақытыңыз тәмім. Қосарланып. Жегілген 3 ат, 1 сағаттың ішінде 12 километр жол жүрді. Осы уақыттың ішінде 1 ат қанша жол жүрген? 12 километр. 12 километр, е? Жауапыңыз. Жауапыңыз қабылданды. Дұрыс жауап. 1 ат 12 километр жүрді. Дұрыс жауап. Нөмірі 2-ші сұрақ. Болат сенбі күні кешкі 9-да ұйықтауға жатты. Ол сағаттың қоңырауын келесі күнгі таңертеңгі 10-ға қойды. Болат сағат шырылдағанға дейін неше сағат ұйықтады? Уақыт. Тәмім. Жауап? 13 сағат. 13 сағат. Жауабыңыз қабылданды. Дұрыс жауап 13 сағат. Блицтің соңғы сұрағы. Бір торда 3 қоян отыр еді. 3 оқушы оларды бір-бірден таратып алды. Сонда торда әлі де бір қоян қалып қойды. Ол қалай? Уақыт. Сонымен уақытыңыз тәмім. Сұрақты айтып жүрсіз. Бір торда 3 қоян отыр еді. 3 оқушы оларды бір-бірден таратып алды. Сонда торда әлі де бір қоян қалып қойды. Ол қалай? Екі адам бір қоян құтты. Сонымен жауабыңыз? Бір бала тордың ішінде алып қойды.
Қоян мен бірге. Тағы да қайталап өтсеңіз. Қоян мен бірге тордың ішінде бір бала қалып қойды. Қоян мен бірге тордың ішінде бір бала қалып қойды. Жауабыңыз қабылданды. Ал енді дұрыс жауапты тыңдап көріңіз. Мен сасылдым. Негізгі жауап бір қоян торды ұстап тұрған оқушының қояны. Жауабыңызды қабылдаймыз. Дұрыс. Есеп 5-0. Басқа вариант жоқ енді. Осылай болмаса басқа вариант жоқ. Ойымызды жалғастырамыз. Алтыншы кезең. Шашылып қалып алдым. Қалай алып кетеді? Қалып қояды ғой. Жоқ, мен просто торды үлкен андай. Иә, мен де солай ойлап тұрдым да. Әр қоян бір-бір торда тұр деп тұрған жоқ қой, тордың ішінде 3 қоян отыр дейді. Дәл сол торды ашып тұрған бір оқушы. Короче, Закир ғой. Сол өзінің қояны ішінде қалып қалды. Қоян. Иә, солай, либо былай ғой. Үлкен тор. Мен просто қоянның торы дегенде андай қорада тұратын қояндар торын елестетіп қалған бір досым бар еді, қоян ұстайтын, соның кесірінен. Жо, жақсы. Нөмірі 9-шы сұрақ. Сұрақ қалып айтайық. Бізде қандай көмек бар, да? Болды ма? Бітті. Өзіміз алдық. Ақпарат үшін айта кетейік. Кәсіби хоккей ойыншысының шайбаны соққандағы жылдамдығы сағатына 160 км-ге дейін жетуі мүмкін. Осы нәрсе алғаш рет 1936 жылы Берлинде Жапон қақпашысы Танаки Хайомамен қолданылған. Сұрақ. Ол не нәрсе? Уақыт. Маск бетіне жалады. Но просто информация беріп тұр ғой, ақпарат. Типа жылдамдығын көрсететін. Ең бірінші 36 жылы бір хоккейист бірдеңе қолданған дейді. Не үшін дейді? Жылдамдықтан құтқару үшін. Может, маска бетіне? Жоқ, ол маскасы маска ғой. Кәдімгідей, может, шынымен де қатты андай не сияқты бар, бір жолет сияқты бір нәрсе емес пе даже? А типа здесь не тритмін ғой? До того. Жоқ, ол маска екен ясно. Жоқ, 36-та бірінші рет басталған еді. До этого, наверное, не было. 1936-та. Содан кейін вратарлар маска еді. Содан кейін это норма стала. Ну, то есть даже в велосипедте кейбір ана шлем осы жақында 2000 жылы қойды ғой, мысалы, біреу өліп қалғаннан кейін. Бізде басқа вариант жоқ қой, да? Жоқ, айтып көрейік. Жоқ, білемін ғой, соны айтамын. Басқа варианттар. Мұны былай вариант қойып қояды. Тип экипировка, соның ішінде бейтін. Енді защита ғой, короче. Маска емес, защита. Типа шайба 160 км-мен ұшады. Уақыт аяқталды. Азамат мырза, бұл сұраққа кім жауап береді? Защита. Қорғайтын защита деп, блок защита. Қалқылауға арналған уақыттарыңыз тамам. Аға, сұраққа қасиет жауап береді. Қасиет мырза, сонымен ол не нәрсе болды? Қайталап жүресің бе? Қайталап оқиын. Ақпарат үшін айта кетейік, кәсіби хоккей ойыншысының шайбаны соққандағы жылдамдығы сағатына 160 км-ге дейін жетуі мүмкін. Осы нәрсе алғаш рет 1936 жылы Берлинде Жапон қақпашысы Танаки Хайомамен қолданылған. Сонымен ол не нәрсе? Нақты жауапты айтсаңыз. Бізде берілген ақпаратқа сүйене отырып, жаңағыдай, и 36 жылы бірінші рет қолданды деп ойласақ, біздің ойымызша бұл защитный шлем деп ойлаймыз. Өйткені шайба қатты 160 км-мен ұшатын болса, оның бірінші рет біреуінің тісін сындырды, сосын барып есіне тиген болар. Менің ойымша қорғаныс шлемі және де тағы да құралдары. Қорғаныс шлемі бетке киеді. Өйткені бүкіл шайбаның бәрі шыны керек қақпашыға ұшады. Қорғаныс шлемі. Иә, маскасы и үстіне, денесіне бәрін қосып жүр. Бір сөзбен айтуға болмай ма? Түсінікті. Жауабыңыз қабылданды. Ал енді дұрыс жауап. Сұрақты мұқият тыңдасаңыз, ішінде біз жылдамдығы сағатына 160 км-ге дейін жету мүмкіндігі туралы айтып өткенбіз. Дәл осы нәрсені ол уақытта қалай зерттеді деген ой келеді. Біле білсеңіздер, көлік стенкаға түйіссе, адамның өмірін сақтау туралы өлшемдері бар. Яғни, өмірін сақтауға арналған құрылғылар да бар. Өкінішке орай, сіздің жауабыңыз дұрыс.
дұрыс емес деп айтуға менің дәтім бармайды. Дұрыс жауап қақпашының бет қорғайтын маскасы. Бүгінгі ойынды да 6-0 есебімен жеңіске жеткен Азамат Аленовтың командасын шын жүректен құттықтаймыз. Білімдер додасы зияткерлік сайысының кезекті ойыны өз мәресіне жетті. Қалған топтардың ойынын келесі аптада тамашай аласыздар. Эфирде жүздескенше.